Мен аты жөнім Арман Әділханұлы Жүзебай. Туған жылым 17 қыркүйек. 1986 жыл дүниеге келдім. Алматы облысы, Қапшағай қаласында. Сенімді консерваторияға ректор қып тағайындау үшін шақырып отырмын. Тарихы бар, баяғыдан келе жатқан. Өзің бітірдің соны. Ұшқан ұяң сол. Барлығын білесің ұжымды. Сен бізге үлкен алғысымды білдірем. Қарапайым отбасынан шыққам. Әкем грузчик болып істеді Қапшағайда. Не заводта? Элеваторда. Анам медик болды. Осы қалалық ауруханада. Анам да, әкем де осы сабақтан кейін бос уақыт көп қой деп, осы енді әр қазақ осы біздің ұлттық аспабымызды домбыраны меңгеру керек. Енді кәсіби деңгейде болмаса да, домбыраны меңгеру керек, енді ойнау керек деп, сөйтіп музыкалық мектепке бардым, сол музыкалық мектепте оқыдым. Содан барып енді шабыттана бастадық. Күй деген жалпы құдіретті ұғым ғой. Енді біз жас баламыз, күйлерді ойнаймыз. Соған өзіміздің аспабымызға, ұлттық аспабымызға, қазір ұлттық код деп отырмыз. Ұлттық кодымыз ол біздің әрине, біздің осы домбырамыз ғой. Сондықтан одан сайын шабытымыз ашылып. Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған музыкалық мектепке түсем деп, соған өзім құштарлы болып, соған келдік. Енді ол кезде жылдың бір ортасы шығар. Содан келіп, директормен жолықтық. Оса енді тыңдап көрсін деді, талантты болса аламыз деп. Сонымен мектепке барып, ең бірінші көрген ұстаздарым сол кезде Ұлтарақова Гүлперизат Елеусіз және Айтжан Тоқтыған профессор. Сол кісілері келіп, тыңдалып, ол кезде енді біз самодеятельность ақылдарын, бірақ ол кезде дауысым жақсы болады мені. Жұбанов мектебінде әнші оқытатын ондай не жоқ, тек домбыра, қобыз, осы аспаптық жағын үйретеді. Соған тыңдалып, дауысымды тыңдап, сонымен осы баладан бір нәрсе шығады ау деп, сол мектепке түсіп, 12-ші сыныпты тәмамдап, енді 12-ші сыныпқа, 10-ші сыныптан басып, бұл республикалық және халықаралық конкурстарға қатыса бастадым. Сахнаға деген алғаш шоқуым 15 жасымда шығар, ойлайым, өз басым. 15 жасымда әрине бірінші енді халықтың алдында айту, ол ішкі сезімде, ол енді қорқыныш үрейде болады. Бірақ адам сахнаға шыққан сайын әр нәрсеге үйренеді екен. Бірақ сезім әрине, неше түрлі сезімдер жайылады. Бір текст ұмытып кетесің ойнап жатып. Анау кісілерге қарағанда тіпті өзіңді қай жеріңе, қай жеріңе кіретінін білмей, таппай қаласың. Сондай бір әрине қобалжу өте қатты болды. Бірақ ойнап шыққаннан кейін сосын ойланасың. Неге мен мына жерім бұлай ойнамадым, неге қорқтым деген сезімдер болатын шыны керек. Профессор Айтжан Тоқтыған, Астана. Емтихан тапсырып болғаннан кейін сол төрағасы Алдаберген Мырзабеков ағамыз айтты. Арман балам, сен енді домбырасың мықты. Енді сен қолында Құдайдан берген табиғи қолың бар, дирижерлыққа сен міндетті түрде консерваторияға барған кезде екі мамандық қып дирижерлыққа түс деп, маған сондай өзінің шынайы ақылын берді. 2005 жылы
дирижерлік мамандық қатыстым. Опера симфониялық дирижерліға мамандық қатысып, екі мамандықты қатар алып жүрдім. Сонда бір жыл енді екеуіне бірақ түспедім. Енді кішкене шағдай да кеметті ол кезде. Бірдеймен оқу керек болды. 2008 жылы домбырашы болып бітірдім. 2009 жылы дирижерлік мамандықты бітіріп шықтым. Үшінші жылы мені Құрманғазы атындағы ол кезде академиялық халық аспаптар оркестрінің бас дирижерінің қызметіне тағайындалған болатын. Енді қазір оркестр осы жақында ғана былтыр ғана ұлттық оркестр деген статусқа жетті, мәртебе берілді ұлттық деген. Сол оркестрде 5 жыл қызмет атқардым. Республикалық, халықаралық республика конкурстың лауреаты болғаннан кейін мен күй тартысқа шығатын. Ол күйшілер мен марқұм біздің Қаршыға Ахмедияров, қазіргі таңда жүрген Айгүл Нариманова, Үлкенбаева, осы консерваторияда қазір біздің ұстаздарымыз Біләл Ысқақовтармен осындай ұлы адамдармен бір сахнаға шықтық. Дирижерліктен енді біз енді Құрманғазы оркестрінде жұмыс жасаған кезде жан жақтан дирижерлер шақырдық. Фарух Садыков Өзбекстаннан. Біздің осы қазіргі легенда болып отқан, біздің енді қазір үлкендерден дирижердан қалған біздің Айтқали Жайымов, Жалғасбек Бегендиев бар, Жамағат Темірғалиев бар, Дүйсен Нөкебай бар. Бұлардың бәрі қазір жүрген ана тірі кезде адам бір-бірін қадірлемейді. Ол рас нәрсе. Сондықтан да осы кісілердің жанында жүріп, осы кісілердің тәрбиесін алу, ол бізге үлкен өнеге. Және де мен өзімді шүкір бақытты адам деп есептеймін. Қазақтың салт дәстүрі бар. Камзолымызды жабуға рұқсат етті. Әрине осы жетістіктеріміз құр босқа қалып жатқан жоқ. Мемлекет тарапынан әрине бізге де үлкен наградаларға ие болдық. Мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты. Одан кейін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерін, елбасы, тұңғыш президент, елбасы қорының лауреатын шүкір дейміз. Оның бәрі еңбек сіңірген адамға өзін ары қарай танытам, халыққа адал қызмет жасай, мәдениетін көтерем. Тек бір үлкен кісінің айтқан сөзі бар. Атаққа жүгірмеу керек, атақ сенің артынан жүгіру керек деп. Мен енді өнер саласы болмаса, мен спортқа кететін едім. Шынында да спортты өте қатты жақсы көремін. Әсіресе спорттың ішіндегі мен футболды жақсы көремін. Сосын шахматты ойнаймын. Шахмат не үшін қажет? Ол адамның логикасын, миын әрқашан жұмыс істеу үшін. Кейбірде енді кітап көп оқимын деп айтпаймын, бірақ дегенмен кітаппен шыңдаламыз. Енді біз өнер адам болғаннан кейін анау гастрольге, мынау гастрольге жүрген соң міндетті түрде қасымызға бір кітап алып жүреміз, оқимыз. А негізі ол мен теннисті жақсы көремін, настольный теннис. Өте жақсы ойнаймын. Осы консерваторияда кезінде бірінші орын алғам теннистен. Осындай хоббиім бар. Жігітке сегіз өнерді аз дейді ғой. Сондықтан біз жалпы қазақ елі өнерлі халықпыз ғой. Ардық етпейді. Мен айтып отырмын ғой, Нұрғиса Тілендиев сияқты болғым келді. Мысалға. Ол кісі енді домбырашы болған, және композитор болған, керемет күйші болған, қаншама біздің кинофильмдерге музыка жазған адам. Бұндай таланттар, ол білмеймін, ол болашақта енді келет, кемет деуге болмайды. Ол әр өзінің заманы келеді. Сондықтан барымызша осы кісілерге ұқсап, осы кісілерге болғымыз келді. Әрине, қазір біздің енді композиторлықты қырымыз ашылып отыр. Қазір күйлер шығара бастадық. Ол да дұрыс шығар. Әр нәрсе өзінің уақытысымен келеді. Вот соны өз басым соны ұйғардым.